біз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасынан арнайы топ Атырау облысына іс сапармен келдік. Бұл сапар барысында біз жамағаттармен кездесіп жатырмыз, жалпы ел тұрғындарымен кездесіп жатырмыз. Терісағын бағытында болған түсініксіз әртүрлі ұстаздарды тыңдаған, әртүрлі кітаптардан білім алған азаматтар бізге келіп, бізбен кездесуде болды. Сол кездесу барысында бір қуантарлық жағдай, бірнеше азаматтар біз түсіндік, білдік. Біз бұрын кейбір мәселелер дұрыс түсінбеген екенбіз, сіздермен кездескеннен кейін осы негізгі сенім мәселесіндегі сұрақтарымызға жауап алдық, фиқ мәселесіндегі сұрақтарға жауап алдық деп өздерінің жаңағы біздің кездесуіміздегі алған әсерлерін осылай білдіріп жатыр. Бұрын бір түсінбеушіліктер болды ғой, қазір Аллаға шүкір мына бас мүфтимен кездесіп, ол кісіге Алла разы болсын, ұстаздарымызға да мына бас имам бар біздің Атыраудың, барлығына Алла разы болсын, жақсы бағыт бағдар беріп жатыр. Бұның бас мүфти дағы кеңесін айтып жатыр ғой, түсіндіріп, жақсы нәрсе, Сансыбай ұстазды түсіндіріп. Сегодня с главным муфтием встретился сегодня, вот только что. Вот мне показал, какую дорогу идти надо. Ответил на все мои вопросы. Благодаря этому человеку встал на истинный путь. Маслаб начал читать, а до этого я был чуть-чуть забыт, и мне открыли глаза.